Қытай төрағасының елімізге жасаған мемлекеттік сапары қос елдің қатынасын жаңа деңгейге көтереді дейді сарапшылар. Жалпы Си Цзиньпин қазақ жеріне соңғы екі жылда екінші рет келіп отыр. Пандемиядан кейін де алғашқы халықаралық сапарын Қазақстаннан бастаған еді. Бұл жолы елімізде мемлекеттік сапармен үш күнге аялдайды. Қос елдің дипломатиялық қарым-қатынасы қандай? Тілші тарқатсын. Қазақстан мен Қытай арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына биыл 32 жыл. Содан бері байланыс іркілген емес, сан салада жанданып келеді. Тіпті қос ел бір-бірінің негізгі сауда-экономикалық серіктестеріне айналып, достық негіздегі әріптестік орнатқан. Бұған Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің коронавирус пандемиясынан кейін алғашқы халықаралық сапарын Қазақстаннан бастауы дәлел. Екі жыл бұрын елімізге мемлекеттік сапармен келген оны әуежайдан президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі құрметпен қарсы алған еді. Жалпы қос ел басшысы осы уақытқа дейін 5 рет кездесті. Тараптар әрдайым достық негіздегі байланыстарды арттыруға мүдделі екендерін айтып, Қазақ-Қытай қатынасына тың серпін беріп келеді. Екі ел басшысының жиі кездесуі Астана мен Бейжің қарым-қатынасының маңыздылығын көрсетеді. Әсіресе экономикалық ынтымақтастық жағынан бір-біріне басты серіктес. Осы тұста Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммит алдында жеке келуі екі жақты қарым-қатынастың жоғары деңгейде екенін және жаңа экономикалық келісімдердің болуы мүмкін екенін аңғартады. Халықаралық Синхуа агенттігіне берген сұхбатында да мемлекет басшысы былтыр Қытайға екі рет Орталық Азия Қытай саммиті мен бір белдеу бір жол форумына қатысуға барғанын айтқан еді. Биыл да Хайнян провинциясында өткен БОА Азия форумына барды. Тіпті Қытай тарапымен өтетін саяси шараларда ара гідік Қытай тілінде де сөйлейді. Мұның себебі маңызды ойымды нақты жеткізу үшін деген еді президент. Қай кездесуде болмасын тараптар жылы шырай танытып бір біріне досым деп айтады. Қадірлі досым, сізді Қытай Халық Республикасының төрағасы лауазымына қайта сайлануыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан үшін Қытай Халық Республикасының орны ерекше. Халықаралық жағдай қалай өзгерсе де Қытай мен Қазақстан өздерінің бастапқы ниеттерін берік ұстанып, өзара көмек көрсетіп, тату көршілік концепциясын жалғастырып, екі ел арасындағы жан-жақты стратегиялық әріптестіктің дамуына жағдай жасауы қажет. Соңғы бірнеше жылдың өзінде қос ел арасында жасалған маңызды келісімдер аз емес. Визасыз режимнің орнауы мен үшінші теміржол өткізу пунктін ашу солардың негізгісі. Әрі 2024 жыл Қазақстанның Қытайдағы туризм жылы деп жарияланғаны белгілі.